түгөн көрөтүндөрүңүз. Казактарды малга теңеген аким эстериңизде кой. Я, ошо неге калк тыңдайсыңдар, а? Калк деген мал болуп кетти го, кай билмейсиңдер болсо аны? Мине ошо акимге кылмыштык иш козголду. Вот это поворот. Каңтар окуясынан кийин камалда болгон энергетика министринин мурунку орун басары Жумабай Карагаевди билесиздер кой. На 2 месяца задержан экс-вице-министр энергетики Жумабай Карагаев. Осы чиновник күні кеше Маңғыстау облысы әкімінің бірінші орынбасары болып тағайындалды. Біздің елде не? Зынданда болған зектер мемлекеттік қызметке орналаса бере ме? Онда жетіскен екенбіз. Не понял. Ну, очень интересно, понимаете? Дальше посмотрим. Қазақстанда атауы ерекше банк ашылайын деп жатыр. Атауы несімен ерекше екен деп отырсыздар ма? Онда қараңыздар. Жақында депутаттық сайлау. Бір қызық айтайын. Әр депутатты сайлау үшін бюджеттен 1 миллион долларға жуық ақша бөлінеді екен. Бұл бір депутатқа бөлінетін қаражат. Сұмдық қой мынау. Мы не богаты, но кайфуем как депутаты. Дәл қазір осы және басқа да жаңалықтарды саралайтын боламыз. Кеттік онда. Ассалаумағалейкум, қасқыр мінез қазағым. Қалайсыздар? Бір айдан кейін депутаттық сайлау. Қатысасыздар ма? Әлде біздің дауыс кімге керек? Елеп жатқан ешкім жоқ деп үйде боласыздар ма? Төменде пікір жазып кетіңіздерші. Көрейік арамызда қанша қазақ депутаттық сайлауға қатысатынын. Сонымен қатар, егер арнаға жазылмаған болсаңыздар, арнаға жазылып подписка жасап, қасында тұрған қоңырауды басып қойыңыздар, лүпіл де басыңыздар, пікір де жазыңыздар. Бұл біз үшін өте маңызды. Себебі сіздердің осы әрекеттеріңіз арқылы қазақ тұзғы жобасын көбірек қазақ көретін еді. Келістік пе? Рахмет. Алла разы болсын қазағым. Мен шенеунікпін. Ойыма келгенді жасаймын. Қазақтың байлығын вагондап тұрып асаймын деген талай әкімнің әдепсіздіктерін көріп жүрміз. Мас болса да үндемей көніп жүрміз. Соның бірі Тараз қаласы әкімінің орынбасары. Естеріңізде шығар. Ой, тоқтат. Қосыңдар. Давай, лезьте, куда? Кушай, сай. Мен сату. Кушай. Мен сату. Мен. Кушай. Малайын тұрс па, заген? Айта. Малайын тұрс па? Кейіннен бұл азамат жылы орнын босатты. Жарайды. Өмір болғаннан кейін ер жігіттің басына не келіп, не кетпейді. Кейіннен тағы бір әкімнің видеосын көріп, жағым салбырап қалып еді. Ой, білесіздер, анау ше қазақтың барлығын малға теңеген тентек. Кеште, кеште болған жағдай. Кейбір ауыл тұрғандары бізге хабарласқан, ертең деп отыр, кейбір. Жоқ, айта береміз олар. Я, осы неге халық тыңдайсыңдар, а? Халық деген мал болып кетті ғой, қазір білмейсіңдер ме соны? Жоқ, мына істеп жатқан біздерді тыңдамайсыңдар ма? Мемлекеттік қызметтер. Жоқ, мемлекеттік қызметте болсақ та енді, мына енді көрсетіп қой, мына қара, не әдет жоқ, жүр. Жақсы жүр, жүр, бірақ енді халық мал болып кетті деген сөзіңізді қалай түсінеді? Ну енді көрген аузына келгендерін айтады, сәрсем. Аузына келгендерін айтады. Ну қалай айтпайсыз енді? Естеріңізге сала кетейін. Бұл Батыс Қазақстан облысы Павлова ауылының әкімі Бейбіт Аманғалиев. Шенеуніктер өзін асырап отырған халықты менсінбейді. Бетімізге бажырайып тұрып, сен менен кемсің дейді. Мұны бұрыннан білетінмін. Бірақ бұлардың соншалықты шектен шығатыны үш ұйықтасам да түсіме кірмепті. Қазақты малға теңейтін кім еді бұл? Халық неге малға теңеп тұрсыз? Соны телевизияға айтайын деп едіңдер ма не? Жоқ, не себепті сіз халық мал болып енді істеп жатырық қой, біз жұмыс істемей жатырмыз екен. Жұмыс істеп жатырық қой біздер. Жоқ, жақсы істеп жатырсыз, бірақ не себепті сіз мемлекеттік қызметкер сол халықты малға теңеп отырсыз? Кешірім сұраймын жаңа, айтып қойған шығармын жаңа, кешірім сұраймын. Сол кезде мұндай кешірімің кеңірдегіңнен шықсын деп едім. Осыдан кейін бұл әкімге қылмыстық іс қозғалып, сотталады ма деп үміттенгенім рас. Алайда жоқ, себебі бұл Қазақстан емес пе? Бұл әкімге жайғана сөгіс жарияланыпты. Жаңа айттым ғой, бұл Қазақстан ғой. Аузыңа келгенде айтасың, артына түк болмағандай жұмысыңа оралып қайтасың. Жалпы заң бар ма өзі бізде, а? Менің ойымша заң бар, бірақ бұл заңның тек қарапайым қазаққа ғана күші жететін сияқты. Ал шенеуніктер болса құдды бір құдайдың құлағын ұстаған әулиедей әндетіп жүре береді. Оған мысал жетіп жатыр. Қазір сіздерге бәрін тарқатып айтып беремін.
Тек сіздерге бір хабарландыруым бар еді. Қайда жүрсің жаным менің мама? Сағындым ғой жаным сені мама. Сағынғанда сағыныштың сәлемін айтайыншы жаным менің мама. Қайда жүрсің мама? Анаға деген құштарлық. Бұл әр жетімнің жүрегіндегі орны толмас қайғы. Мен де анамды сағындым. Бір Алладан анамды қайтаршы деп жалындым. Не істей аламыз? Тағдырдың жазғаны. Қазағым менің. Сізде де бала бар. Менде де бала бар. Біз сәбилерімізді аялаймыз, жақсы көреміз. Ал жалғыздықтан жасқанып қалған жетім боталар махаббатқа лайық емес пе? Әрине лайық. Бірақ олардың көңіліне күн нұрындай қуаныш сыйлайтын аналары тастап кеткен. Сондықтан оларға тіреу болатын өзіміздің қазақ қана. Яғни сіз бен біз. Аңқылда қазағым менің. Астында Каспи Голд пен Каспи картаның нөмірі жазылып тұр. Егер де кішкентай қошақандарды қуантамын десеңіз, осы нөмірге қолдан келгенше қаражат аударыңыз. Білемін, қазір ешкімнің жағдайы мәз емес. Әрине, мүмкіндікке қарайсыздар ғой қазағым. Көпті көрсе көл болар демекші, 100-200 теңге де жарайды. Біз келесі аптадан бастап сіздер жинаған қаражатқа тек қазақтан басқа ешкімі жоқ сәбилерді аралап, оларға көтеріңкі көңіл сыйламақпыз. Міндетті түрде видеосын назарларыңызға ұсынамыз. Есте болсын, қазақтың баласы қазақтан басқа кімге керек? Жетім көрсек, жебей жүрейік. Тақырыпқа оралсақ, қаңтар кезінде Маңғыстаудағы газ бағасын көтеру бойынша тергелген энергетика министрінің бұрынғы орынбасары Жұмабай Қарағаевты ұмытпаған шығарсыздар. На 2 месяца задержан экс-вице-министр энергетики Жумабай Карагаев. Это кресло он занимал с декабря 2019 года, а уволен на минувшей неделе. Бывшего чиновника подозревают в причастности к необоснованному повышению цен на сжиженный газ. Міне, қаңтар оқиғасынан кейін қамауда болған энергетика министрінің бұрынғы орынбасары күні кеше Маңғыстау облысы әкімінің бірінші орынбасары болып тағайындалды. Бұған не дейсіздер? Әділетті ме? Жаңа Қазақстан деген осы ма? Төменде пікір жазып кетіңіздерші. Міндетті түрде оқитын боламын. Жаңа Қазақстан демекші, елімізде жаңартулар өте көп. Барлығы бірдей жақсы жағынан деп айта алмаймын. Оған мысал жақында елімізде ашылайын деп жатқан үндістандық мына бір банк. Бас бар чуно так. Ха, кочне. 811 from Kotak Mahindra Bank. Эх, бұл банк келмей жатып, боқтық үшін 69 мың теңге төлеп жүрмесе болғаны. Әйтсе де үнділіктер әдейі жасап отыр ма? Әлде біздің заңның соншалықты әлсіздігі ме? Түсінбедім. Құрсын, бұл банктен кредит алсаң ертең менеджерлері қалай хабарласады екен? Алло, сіз біздің банкке қарызсыз десе, біттің ғой? Қысқасы елімізге табысы дәу қотып келе жатыр. Ой, біздің Қазақстанда күнде комедия болып тұрады. Комедия деп отырғаным жақында өтетін депутаттық сайлау. Жалпы сайлауға қатысатын ойларыңыз бар ма? Өз басым қатыспаймын. Сіздерге бір қызық айтайын. Мәжіліс пен барлық деңгейдегі маслихат депутаттары сайлауын өткізу үшін осы жылы 33.4 миллиард теңге бөлініпті. Енді есептеп қарайық. Сайланатыны 100 депутат. Яғни 33.4 миллиард теңгені 100-ге бөлетін болсақ, әрбір сайланатын депутатқа 334 миллион теңгеден. Яғни билік енді ғана сайланып жатқан шенеунікке 334 миллион теңгеден шығын шығарып отыр. Долларға шақсақ, 1 миллион долларға жуық. Бұл неткен жомарттық? Оған қоса жаңағы депутаттар қызметіне кірісіп үлгермеген. Ал біз уже оларға ақша бөліп жатырмыз миллиондап. Ертеңде оның керемет жұмыс атқаратынына кепілдік жоқ. Ой, көресіздер ғой, біздің депутаттардың қолынан келетін не дейсіз? Сол баяғы тек тоқал алу туралы, көшеге түкіру туралы, заң шығару. Болды. Қысқасы президенттің жайып жүрген малы сияқты. Қай жаққа жүр деп айдайды, сол жаққа жүреді. Осы бізге пайдасынан гөрі зияны көп осыншама депутаттар керек пе? Оларға төлеп жатқан 33.4 миллиард теңге сіз бен біздің қалтамыздан шығып жатқан ақша. Как-то обидно. Бүгінгі айтарым осы, қасқыр мінез қазақ. Егер де арнаға жазылмаған болсаңыз, подписка жасап, қасында тұрған қоңырауды басып қойыңыздар. Лүпілде басыңыз. Мен барлығыңызды жақсы көремін.
Назарда болған қазақ жобасы. Кездескенше, күн жақсы.